Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Alimlerin Rabbisi Allah'a maktav madaktar, Peygamberimiz Muhammed'a, onun sahabalarına, yani onun izlerinin leskendirdin barlığına Allah'tın iyiliğimin selamı olsun deyip, bugün biz Allah'tın mirimin, yani Allah'tın kalavimin, bir keremet және өте пайдалы еңбекті өткелі бастағалы отырмыз. Ол Шейхул Ислам Мухаммад Абдул Вахаб ат-Тамимидің Аллах оны рахымына бөлесін 4 негіз деген еңбегі. Біз остан алдыңғы сабақтарымызда Остан алдыңғы оқып үйренген кітабымыз 3 негіз болатын. Және бұл 4 негіз еңбегін біз сол 4 ереже еңбегін біз сол 3 негіз еңбегінен кейін оқимыз. Және ол жай емес. Өйткені ғалымдар осыны өсиет етеді. Ғалымдар білім талап етушіге білім алуды бірінші 3 негізден бастауды содан кейін 4 ережеге өтуді ұсынады, нұсқайды. Және біз білім талап етушілер болған соң ғалымдардың манхажымен, біздің білім талап етудегі ғалымдардың әдіснамасымен жүруіміз керек. Және өзіміз өзімізге белгілі бір бағдарламалар ойдан шығарып, сол арқылы жүруімізге болмайды. Сонымен әл-қауаид әл-арбаа 4 ереже еңбегі бұл Мухаммад Абдул-Вахаб ат-Тамимидің басқа бір Кашфу Шубахат, яғни күмәндарды жою атты кітабының қысқартылған нұсқасы болып табылады. Ал енді осында сұрақ туындайды. Біз 3 негіз кітабын үйренуді бастаған кезде біз неліктен Таухидті, ақиданы үйренуіміз керек дедік. Және соған біз негізінен тоқтап өткен болатынбыз. Бұл мәселе бізге түсінікті. Яғни, бір құдайшылықты үйрену ол басты негіз, және ең бірінші білім талап етуші өзіне үйрену үшін қоятын ең алдыңғы мақсат бұл бір құдайшылықты үйрену. Яғни, бүкіл білімнің негізі сол екендігі. Және не үшін деген сұраққа біз тағы да қайтатын боламыз болашақта. Ал қазір біздің алдымызға қойылған сұрақ, егер біреу бізден біз неліктен дәл осы 4 ережені, 4 ереже кітабын оқимыз деп сұрақ қойса, біз оған бірнеше себептерді айтамыз. Бірінші себеп, оны біздерге ғалымдарымыз өсиет етеді. Олар бізге осы кітапты оның артықшылықтары және оның пайдаларын ескерген түрде осы кітапты оқуды бізге нұсқайды. Осы кітапты бізге оқуды өсиет етеді және бізден талап етеді. Біздің барлығымыз осыдан жоғарыда айтқандай білім талап етуші болып табыламыз. Және білім талап етуші өзінің білім талап ету жолында ол ғалымдарға ілесу керек. Ол өздігінен бағдарламалар ойлап таппау керек өз үшін. Міне дәл осы жолмен, яғни ғалымдардың ізінен ілесу жолымен осы әдіснамамен ғана болашақ ғалымдар қалыптасады. Яғни адам болашақта ғалым болам десе, Аллаһтың дінінде білімге ием болам десе, ол өздігінше бағдарламалар ойлап таппау керек. Ол өзінің бір ойына келген жолмен емес, ғалымдардың жолымен жүру керек екен. Демек, ғалымдар бізге осы кітапты оқуды өсиет етті және осыған нұсқады. Ал екінші себеп, Шейх ат-Тамимидің еңбектері көптеген артықшылықтарға, қадір-қасиеттерге ие. Біріншіден, олар өте қысқа нұсқа жазылған. Яғни ұзартылмаған адамды шаршататындай,
немесе оны оқитын, оқып үйренетін адамдарды жалықтыратындай ұзын емес, яғни қысқа жазылған. Бірақ қысқа болғанына қарамастан, олар өте түсінікті тілмен жазылған. Бұған қоса автор, Аллах оны рахымына бөлесін, өзінің кітаптарында білім талап етушілерге көп дұға етеді. Аллах тағала Мұхаммад ат-Тамимидің еңбектеріне адамдардың жүректерінде өте жақсы қабылдау, яғни адамдар оларды ашық жүрекпен қабылдауын нәсіп етті. Бұл Аллахтың мейірімі авторға да және осы кітаптарды оқып жатқан адамдарға да. Аллах тағаланың осы кітапты адамдардың жүректеріне жақын еткенде, яғни адамдардың жүректерін осы кітап үшін ашқандығы, бұл осы кітаптың авторының, бұл кітаптардың, бұл еңбектердің авторының ықыластылығына куәлік етеді. Әрі сол ықыластылығының нәтижесінде себебімен Аллах тағала осы кітаптарға бүкіл дүние жүзінде таралуды нәсіп етті. Мысалы алатын болсақ, бүкіл дүние жүзінде таралған кітаптардың қатарында Имам ан-Науаидің Риядус-Салихин, Ізгілер, Салиқалылар, Бақтар атты кітап. Бұл кітап бүкіл дүние жүзінде кез келген мешітте оны табуға болады. Ал енді біз осы кітапты не үшін оқимыз деген сұрақтың үшінші себебі, Шейх Мухаммад Аль-Мушаррафи біздің замандасымыз болып табылады. Кейбір адамдар айтуы мүмкін, ол кісі бізден 200 жыл бұрын өмір сүрді ғой, ол қалайша біздің замандасымыз болуы мүмкін деп айтуы мүмкін. Жоқ, біз айтамыз, ол біздің замандасымыз, өйткені 200 жыл ол көп жыл болып саналмайды. Ал ол біздің замандасымыз деген сөз, ол бүгінгі күні көптеген мұсылмандардың арасындағы тараған күмән шүбалар, адасушылықтарды білетін, және олар оның да заманында болған. Ол солармен бетпе-бет болды, және соларға жауап берді, жалған көзқарастарды теріске шығарды. Демек, автордың осы еңбектерін оқу арқылы біз де осы заманның мүшриктері, путқа табынушылары, қабірге табынушылары, басқа нәрселерге табынушылары алдыға қоятын, яғни ұсынатын, соған сүйенетін жалған дәлел дәйектері мен ойдан шығарылған күмән шүбаларына жауап бере аламыз және оларды тойтара аламыз. Оларды теріске шығара аламыз. Яғни осы адамдардың көбі, яғни сол Аллаһқа серік қосып, олар өздерін мұсылман деп атайды. Және бұл өте маңызды нәрсе. Осы жерде тағы бір сұрақ туындауы мүмкін. Біз неліктен дәл осы кітапты оқимыз? Неліктен бірден Кәшфу шабухаттың өзін оқи бермейміз? Біз неліктен оның қысқартылған нұсқасын оқудан бастаймыз деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұған жауап, біріншіден біз білім талап етушіміз, яғни біз оқушылармыз. Ал оқушы өзінің бағдарламасында салиқалы, діндар, ар-раббаниюм болған ғалымдардың көзқарасын ұстануы керек. Яғни одан алдын осы жолда тәжірибеге ие болған ғалымдардың жолын, көзқарасын ұстануы керек. Ғалымдар дінді келесідей тәртіп бойынша оқып үйренуді өсиет етеді. Және осыған талпындырады. Біріншіден 3 негіз, содан кейін 4 ереже, содан кейін бір құдайшылық кітабы,
Ал содан кийин барып Кашфуш Шубухат, яни күмәндарды жою китабы. Ғалымдардың кейбірі тіпті Кашфу Шубухат кітабын үш негізден бұрын, төрт ережеден бұрын және бір құдайшылық кітабынан бұрын оқуға тыйым салынады деп айтқан. Не үшін? Өйткені Кашфу Шубухат кітабында автор жалған бүгінгі күні ширк таратып жүргендер, таратып жүрген жалған дәлел дәйектерді және олардың күмән шубаларын атайды, атап өтеді. Әрі егер адам осы кітапты бірден оқудан бастаса, онда осы күмән шубаларға жауапты дұрыс толығымен түсінбеген оқушы сол күмән шубаларымен ауырып қалуы мүмкін. Яғни сол күмән шубалар оның жүрегіне түсуі мүмкін. Және соның нәтижесінде ол сол күмән шубалардан өздігінше құтыла алмайды. Ал егер адам алдымен үш негіз, төрт ереже, содан кейін бір құдайшылық кітабын оқып үйренетін болса, онда ол белгілі білімдердің жиынтығымен қаруланады. Және Кәшфу Шубухат кітабын оқыған кезде оны дұрыс қабылдай алады. Және сонда мүшриктердің, яғни Аллаһқа серік қосушылардың жалған дәлел дәйектері немесе олардың күмән шубалары оның жүрегіне әсерін тигізе алмайды. Яғни адамда негіз болады. Ол негіз бір құдайшылық кітабы. Және сол негіз оны мен адасушылықтың арасында бөгет болады. Сөйтіп ол кез келген күмән шубаларға тойтарыс жасай алады. Қазіргі күні көптеген діни кітаптар бар. Орыс тіліне аударған, қазақ тіліне аударған. Ал араб тілін білетіндерге саны өте көп араб тіліндегі. Неден бастау керек? Не оқу керек? Мысалы, кейбіреулер сахабалардың арасында орын алған уақиғаларды сипаттайтын Сиффин шайқасы туралы кітаптан бастайтын. Бұл 90-шы жылдар болатын. Ол кездері адамдарға ең жақсы білімдер берілмейтін. Әрі егер сұрақ туындаса, міне осындай кітаптарды, яғни сахабалардың арасында орын алған келіспеушіліктер, болған уақиғаларды сипаттайтын кітаптарды оқу туралы сұрақ болса, осы кітаптарды оқуға болады ма деген сұрақ туындайтын болса, онда жауап бір мағыналы түрде, яғни қатаң түрде жоқ. Бұндай кітаптарды оқуға болмайды. Шейх Хусаймин бұл кітаптарды оқу, осы тақырыптағы кітаптарды оқу тыйым салынған деп айтады. Өйткені оларды оқитын адамның жүрегіне, егер оның бекем негізі болмаса ақидадан, онда оның жүрегіне күмән шубалар, немесе сахабалардың арасында орын алған белгілі уақиғаларға деген дұрыс емес көз қарас, дұрыс емес қарым қатынас, немесе сахабалардың әлдебіреуіне қатысты оның жүрегінде бір жаман ой, немесе жаман пікір қалыптасуы мүмкін. Ал бұл өте қауіпті. Не оқу керек? Неден бастау керек? Қандай кітаптарды оқу керек? Қандай кітаптарды оқымау керек? Бұл мәселелерде біз ғалымдарға жүгінеміз. Неліктен? Бұған дәлел Құранда. Аса жоғары Раббымыз "Уәлау руддуху иләр расули уә иля улил әмри минхум ләәлимәхуллазина ястанбитунаху минхум". Егер олар осымен
елшіге және өздерінің арасындағы әмір иелеріне жолықса, онда олардан осы нәрсені зерттей алатындар білетін еді, деп айтады. Ал егер сен ғалымдарға жүгінбейтін болсаң, онда وَلَوْ لَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Yani eğer sendirge Allah'tın mirim men rahımı bolmağanda, onda azğıntay bölüktirinin baskaların şaytanga ilesip keter edindir. Degen ayatka tüsüp ketedi. Сондықтан да егер адам ғалымдарға ілеспесе, онда ол әбіліске ілеседі де, сөйтеді де, адасады.